Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар, біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында, қызыл болып тұрады, сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз, качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, сонда да қарауға болады. Телефонға фотомонтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Видео түсіріп келе мен қызық функция таптым. Жоғары жағына басамыз, мен осы жаққа. Настройки дегенге кіреміз, конфиденциальность дегенге кіреміз, аккаунт с ограниченным доступом дегенге кіреміз, мен осы жаққа. Осы жерге. Яғни бұл дегеніміз, сіз ол адамды блокқа салмайсыз, ол білмейді блокқа салғаныңыз, бұл жай ғана 50% блок. Оның комментариясын тек сіз көре аласыз, және ол өзі көре алады. Және сіз оған сетте қашан болғаныңызды, сообщение, сіз оныңын оқысаңыз, ол білмейді оқыған, оқымағанын, продолжит деймін. Әзірше кішкен ыңғайсыздау, найтиге басасыз, сол логинді жазасыз, яғни, мысалы, кез келген жаздым, найти басамын поискке, осыларды мен ограничить ете аламын, ограничить болды. Енді осы адам маған комментария жазса, мен көре аламын, және ол өзі көре алады. Және ол маған дайректке сообщение жіберсе, мен оныңын оқысам, ол біле алмайды. Мен оныңын оқығанымды, экранда отырғанымды, ол оны да біле алмайды. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін мен Instagram-ыма да жазылып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поискке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін, бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.